Сәлем, кішкентай тыңдарман. Ертегі басталмас бұрын арнаға жазылып, достарыңмен бөлісіп қой. Енді ертегі еліне бірге аттанайық. Батыр туралы ертегі. Ертеде, өте ерте заманда, Алтынтау деген жерде бір ел өмір сүріпті. Бұл елдің халқы еңбекқор, тыныш, жайдарлы болғанымен, елді үнемі қара күш иелері, жалмауыздар мен зұлым айдаһарлар мазалап отырған. Елдің ең мықты батырларының өзі оларды жеңе алмай, үміт үзіліп бара жатса керек. Бір күні ел ішінен бір баланың дауысы естіледі. Мен барамын, мен қорғаймын елді. Халық күлкіге булығып, әй, сен кімсің өзі? Мен батырмын. Не, батыр? Сен бізді қорғамақсың ба? Бұл жай батыр емес еді. Ол кішкентай кезінен бастап тау тасып, бұлақ қазып, ағаш көтеріп, жаттығып жүретін. Төзімділігі соншалық, күннің аптабына да, боранға да қарсы тұра білетін. Менің жылдамдығым жоқ шығар, бірақ менің сабырым мен жүрегім бар, деді ол. Халық күмәнданса да, батыр таппай қалған соң келісім берді. Батыр жолға шығып, бірінші сынаққа тап болады. Қара үңгір. Бұл үңгірде ешкім аман шықпаған, себебі іші қара түнек, адастырып жіберетін құпия дауыс бар. Батыр үңгірге кіріп, жолымды Алла ашсын деп жүре береді. Құлағына сан түрлі дауыс естіледі. Қайт, сен әлсізсің, сен жай батырсың. Бірақ батыр тоқтамайды. Ол сабырмен, тыныштықпен алға жылжиды. Кенет үңгірдің ішінен жарық пайда болады. Бұл батырдың жүрегіндегі үміттің жарығы еді. Ол үңгірден аман шығып, жолын жалғастырады. Екінші сынақ зұлым айдаһар. Келесі мәжеде оны 7 басты зұлым айдаһар күтіп тұрады. Ол бір демімен тау құлатады екен. Батыр айдаһарға қарап, мен сенімен соғысуға келмедім. Мен сені түсінуге келдім, дейді. Айдаһар таңырқап, сен менімен соғыспайсың ба? Жоқ, сен неге ашулысың, деп сұрайды. Айдаһар көз жасын тыя алмай, мен жалғызбын, мені бәрі жек көреді, дейді. Сол сәтте батыр оны құшақтап, сен де біреудің баласысың, сенің де жаның бар, дейді. Содан кейін айдаһар зұлымдығынан бас тартады. Ол енді батырдың серігіне айналады. Үшінші сынақ жалмауыз қара бике. Соңғы үлкен сынақ жалмауыз қара бике. Ол алтын тауды басып алғысы келетін, күн мен түнді билегісі келетін жауыз кемпір. Қара бике, мына батыр ма маған қарсы шыққан? Батыр айтады, иә, мен, сенің уайымың не? Қара бике күледі, менің уайымым сұлулық кетіп жатыр, жастар келіп, мені ұмытып бара жатыр, дейді. Сонда батыр оған былай деп жауап береді. Сұлулық сыртта емес, ішкі жылылықта. Егер сен елге көмектесең, сені ешкім ұмытпайды. Қара бике алғаш рет ойланып қалды. Ол өз зұлымдығын тоқтатып, орман ішіндегі балаларға шөптен дәрі жасап беріп, емшіге айналды. Батыр елге оралғанда бүкіл халық оны қуана қарсы алды. Ол ешқандай қылышпен, найзамен емес,
жүрекпен, сабырмен, ақылмен жеңіске жеткен батыр еді. Содан бері батырлық жүректе деген мақал сол елде кең таралыпты. Осымен ертегі аяқталды. Келесі ертегіде кездескенше сау бол.